Мен дәл қазір Талдықорған қаласында ең адам көп жүретін көшеде орналасқан дәрхананың алдында тұрмын. Байқағандарыңыздай, бұрынғыдай ұзын сонар кезек жоқ. Екі апта бұрын дәрханалардың алдында тұрған қарағұрым халықтың сейілгенін көріп, қуанғанымыз рас. Нам нужно извлекать уроки и принимать меры. Что касается руководителя СК формации, я уже высказался на эту тему. Нужно уволить, если есть в этом необходимость, провести следствие. Вот в последнее время очень много разговоров вокруг фонда обязательного медицинского страхования. Мне кажется, что нужно поставить туда более делового и менее гламурного человека. Президенттің қатаң сөгісінен кейін жауапты тұлғалар жағдайды дүзеп, дәрі тапшылығын жойған екен деп топшыладық. Науқастар да азайған сыңайлы. Сөйтсек, тапшылық әлі бар екен. Анам ауырып жатыр, жолдасым ауырып жатыр. Қажет дәрілер жоқ, аспирин жоқ, парацетамол жоқ. Сол үшін кіргенбіз. Аспирин парацетамол. Ой, өте қиын, өте қиын. Аскорбин қышқылын таппай отырмыз бүткіл аптека бойынша. Бесінші аптекамыз. Қарабұлақтың өзінде де жоқ екен. Люксорда да жоқ, мына жерде де жоқ аспирин. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметті қатты сынады. Елдегі дәрі тапшылығына жауапты қос мекеме СК фармация мен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының басшылары Шәріп Беріп пен Айбатыр Жұмағұлов қызметтен кетті. Сырттан келген қайырымдылық көмекті қара халыққа жеткізіп бере алмаған фармациялықтарды қатты жазалайтын шығар деп ойлағанбыз. Сөйткенше, бірыңғай дистрибьютор компанияға медицинаға еш қатысы жоқ Ерхат Есқалиев жаңа басшы болып сайлана қалды. Ең қызығы ол осы СК фармацияның бақылау кеңесінде болған. Яғни былыққа батқан компанияның барлық жағдайын біліп, көріп отырған. Осы кезге дейінгі жай-күйімізге жауаптылардың бірет. Бірақ бізде бәрі бола береді. Во время подготовки данного заседания мне советовали уволить некоторых первых руководителей регионов, ведомств, даже отправить отставку все правительство. Мемлекеттік аппаратта білімді, білікті, ой ұшқыр адал мамандар керек. Бізде осындай азаматтар жеткілікті ме? Теперь задумайтесь, соответствует ли присутствующая здесь команда указанным критериям? Президент жағдай түзелмесе үкіметті таратам деп екі апта уақыт берді. Фармацевтика саласындағы кемшілікті жою үшін қауырт әрекет басталғандай. Денсаулық сақтау министрлігі еліміздің бірқатар қалаларында дәрі-дәрмек мәселесі шешілгенін мәлімдеді. Бірақ мәселе әлі де түбегейлі шешілген жоқ. Дәріздеп, салпақтап жүргендер көп. Жоқ екен. Жоқ болған соң кеше аптекаға бардыңыз. Мынау екінші, енді үшіншісіне барамыз ғой. Парацетамол, аспирин. Вроде бы мен өзіме керегімді алып алдым. Недавно аптека поступление болды да и купила. А сейчас не знаю. Е, бар екен. Парацетамол. Парацетамол жоқ па? Парацетамол ғана бар, аспирин жоқ. Фармацевтер дистрибьюторлардың сайтын күнде бақылап, аңдып отырамыз дейді. Алайда қоймада ковидке қарсы қолданатын ең қажетті дәрілер жоқ. Аспирин мен парацетамол сұраған тұтынушының қолын бос қайтарудан да шаршадық дейді. Препаратов не оказывается на фирмах, но мы же ничего не сможем делать. Чем надо, мы стараемся все закупить, все, что необходимо. Бізде парацетамол жоқ, аспирин жоқ. Чама Бркса, Алдов, Олшахтан, Алдов. Когда было поступление в последний раз? Неделю или две назад. А заявку дали, да, уже? Заявку мы даем, мы видим прайсы, видим остатки оптовых фирм. Там нет. У нас каждый день. Товар приходит каждый день. Но их нету на фирмах. Именно парацетамола? Именно парацетамола, аспирина нет. Такой вот ходовки, вот люди заходят, спрашивают, разворачиваются в поясе. Такого ничего нет. Елімізге фармацевтикалық тауарлар екі жолмен тарайды. Бірі медициналық мекемелерге жауап беретін СК фармация. Елге келген гуманитарлық көмекті де осы бірыңғай дистрибьютор қадағалайды. Фармация дәрілер мен тыныс алу аппараттарын ауруханаларға қажет мөлшерде жеткізе алмады. Қожырап жүріп қоймадағыны қысылғандарға ұсынбады. Ақыры өлім жітім күрт көбейген. Індеттен қайтыс болғандар қатарында танымал дизайнер Берік Исмайлов, актер Дархан Дайырбек, композитор Кеңес Дүйсекеев, тіпті Алматы облысының бас санитары Қайрат Баймұхамбетов пен әкімнің орынбасары Серікжан Бескемпіров те бар. Аты дауға үлкен компанияның үстінен қылмыстық іс қозғалды. Начато досудебное расследование
по факту хищения средств на фонд социального медицинского страхования путем завышения стоимости закупаемых услуг. Иная информация в интересах следствия разглашению не подлежит. Наряду с этим, во исполнение поручений главы государства, агентством начат внешний анализ деятельности ТОО «СК Фармация» с привлечением представителей заинтересованных государственных органов, общественности и экспертов. Сәуір мен шілде аралығында 8 мемлекеттен көмек келген, әлі де жіберіп жатыр. Олардың арасында дем жетпей қиналған жандарға ең қажет 100 мың хлорохин таблеткасы, 90 мың гидроксихлорохин, 12 мың қорап авиган бар. Алайда сол миллиондаған дәріні СК Фармация медициналық мекемелерге толықтай таратпаған. Екі ай бойы қоймада ұстаған. Дәл қазір бұл фактіні сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік бүгешкесіне дейін тексеріп жатыр. СК Фармация жағынан, енді ол бүкіл Қазақстанда сондай жағдай болды ғой, науқастарға қажет болды. Уақытысында жеткізілмей мәселесі де болған жоқ деп айта алмаймыз, ол да болды. Ол да әсерін тигізді тапшылыққа дәрілер. Октябрь, ноябрьде жеткізу керек дәрілерді қазір жеткіздіртіп атырмыз, тапшылық болмасын деп. Өңірдің денсаулық сақтау басқармасы өкілінің сөзіне қарағанда жағдай баяу болса да түзеліп келеді. Дәрілер толығып жатыр деп сендірді. Көз жеткізу үшін вирус жұқтырғандарды емдеп жатқан облыстық ауруханаға жол тарттық. Дәрі сұратқан жоқ па? Жоқ, істен сұратқан жоқ, бәрі. Лечениелерін өздері жасап жатыр бәрі. Бет бері қарады ма? Жақсы вроде бы. Жоқ, істен сұратқан жоқ, бәрі дұрыс вроде. Бүгін жатқызды, ал тексерді. А дәрі жағынан пока іштеме деген жоқ, вроде басқа. Кешіме сұратқан жоқ, кеше ғана жатты. Бәрі жақсы. Я пока ешкім айтқан жоқ. Медиктерге жоқ, ризашығымыз мол. Мен өзім осындай жатып ауырып шыққам я. Жақсы, мені көріп тұрсыз ғой. Жеткілікті болды. Президент жиынынан кейін республика бойынша күрес күшейді. Ковидпен күреске миллиардтар бөліне бастады. Бұл алғашқы толқындағы күреске бөлінген қаражаттан айырмашылығы адресі бар екені байқалады. Оның үстіне өңірлер жергілікті бюджеттен қаражат қарастырды. Жуырда ғана осы дерттен айығып шыққан өңір басшысы Амандық Баталов облыстағы дәрі тапшылығын жою мақсатында жергілікті бюджеттен 500 миллион теңге бөлді. Бұл сомаға ковидпен күресте ең қажетті деген препараттар сатып алынбақ. Бұл індетпен күреске арналған 2 миллиард 900 миллионның бір бөлігі еді. Одан кейін де қаржы қарастырылып қосылды. Қазіргі кезде денсаулық сақтау басқармасы әкімшілікпен бірлесе отырып, сол дәрілердің енді қалай сатып алу жолдарын, медициналық мекемелерге қалай жеткізу керек соны, сол мәселелерін бірлесіп шешу, қарастыру жұмыстар жүргізілуде қазір. 10-15 күнде шешілуі қажет. Қаражат ауруханалардағы дәрі тапшылығын шешуге үлкен септігін тигізеді дейді маман. Бұдан бөлек бюджеттен өкпені жасанды желдету аппараттарына деп қосымша қаржы бөлінген. Әзірге 50 данасы 17 ауданға орнатылды. 8-і Талдықорғанда. Күзге дейін тағы 100 құрылғыға тапсырыс беріп қойған. Көршілерден қосымша аппараттар да келіп жатыр. Барлығын қосқанда Алматы облысында 400-ден астам жасанды желдету аппараты болады деді фармацевтика бөлімінің басшысы. Эти аппараты вы увидеть не сможете, потому что мы сами вот такие даже вот сотки мы защищаем, потому что сотки обрабатывать мы не можем. Для этого мы специально такие приобрели сумочки для соток, и мы полностью одеваемся. Для вашей защиты это нежелательно. Құрғақ сөзге сенуден қалғанымыз рас. Провизорға кіріп, өкпені желдету аппаратын орнатып жатқанын көрсеткіміз ақ келді. Қауіпті. Сондықтан реаниматологтың сөзіне сенуден өзге амал жоқ. Дәл осы аппараттар жетіспегендіктен қаншама адам бақилық болды. Осыдан сәл бұрын белсенді азаматтар халықтан қаржы жиып, қор құрып жасанды жолмен демалдыратын аппараттарды мыңдап сатып алып еді. Бұл мәселе де біртіндеп шешімін тауып жатыр. Мына қорғаныш құралдары да дәрігерлерге жетеді деген ойдамыз. Себебі қазір оның барлығын антикор орталығы қадағалап отырады. Әр қораптың сыртында тегін деген мөр басылған. То, что это бесплатно и не подлежит для продажи. То есть не было каких-либо там спекуляционных там дел, там передачи третьим лицам, чтобы это действительно доставлялось в больницы. Здесь хранятся маски, на каждой упаковке маски мы старались проставлять везде печати. Ауруханалардағы мәселе аздап шешілгенмен дәріханалардың жағдайы
мәземес. Үйдемделіп жатқан науқастар қарапайым қызу түсіретін препарат таппай сенделіп жүр. Жанықсылған халық қолға ілінгенін алып жатыр. Сондай дәрілердің бірі белгілі журналист Динара Саджан маған көмектесті деп жарнамалаған қытайлық дәрі Ляньхуа Цинвен. Ел арасында ковидтің емретінде тез тарап кетті. Бір қызығы, аталмыш өнім еш жерде тіркелмеген, сертификаты жоқ. Күмәнді капсуланың құрамында 13 түрлі шөп бар дейді. 2012 жылы канадалық ғалымдар Ляньхуадан обыр ауруын тудыратын қауіпті аристахол қышқылын анықтаған. Ал ақш пен Швеция аталмыш өнімді таратуға тыйым салған. Алайда біздің елде емін еркін сатылып жатыр. Әлеуметтік желіні ашып қалсаңыз, жарнамасынан көз сүрінеді. Бағасы 1800 теңгеден 5000-ға дейін барады. Облыс орталығында да арғы жақтан келген қандастарымыз сатып жатыр. Бірнешеуіне хабарласып та көрдік. Ана Ляньхуа деген дәрі бар ма? Бар. Қаншадан бағасы? 3000. 3000 теңгеден ба? Қанша пачка бар сізде қазір? Шекарадан сертификаты жоқ, тіркелмеген дүние қалай өтіп жатқаны жұмбақ. Тауарлардың сапасын бақылау департаменті қайда қарап отыр? Құрамы неге тексерілмейді деген сұрағымызға басқарманың өкілі бұлай деп жауап берді. Егер де Ляньхуа өніміне бір тұтынушыдан жаңағы өтінім келіп жатса, мен уланып қалдым, ауырып қалдым деген өтінім келіп жатса, біз оны тексеріске аламыз. Әзірге ондай жағдайлар тіркелмегендіктен біз өзімізбен өзіміз оны тексере алмаймыз. Осылайша санитарлар ел жабыл ашып жатқан дәріні тексеруге дәрменсіз болып шықты. Қазақстан заңының бұл тұсы да ойлануға тұрарлық. Дәл қазір ел ішін үрей кезіп жүр. Ковидтің үшінші толқыны келе жатыр. Күзде сұмдық болады дегендей балашқа мәлімдемелерге алаңдаған ағайын дәрі-дәрмек қорын жинап жатыр. Не іздеп жүрсің, тоқтаңыз. Контамицин. Контамицин деген өкпенің өкпені ғой. Жоқ. Біреу ауырып жатыр ма? Жоқ, ауырған болса дайындап қояйық дегеніміз ғой. Мұндай азаматтар көп. Әлеуметтік желіде теледидарда айтылып жатқан препараттар үйде тұру керек екен деп дәріхана аралайтындарды денсаулық сақтау басқармасының маманы да кездестірген. Сізге мына дәрі негіз керек па? Сіз неге алып жатырсыз? Например, сіз дексаметазон, сізге ол только стационарда құйылатын дәрі ғой. Сіз оны неге аласыз дегенде мен анадан маған жауап берді. Ой, болып керек екен осы дәрі, тұру керек, сол үшін алып жатырмын деп жауап беріп жатыр. Вот сондай жағдайлар көп кездесіп жатыр ғой. Ол да әсер етті дәрінің тапшылығына. Халықаралық фармацевтика өндірушілері бірлестігінің президенті Вячеслав Локшин Хола Ньюс ақпарат агенттігіне берген сұхбатында елдегі дәрі тапшылығына тікелей биліктігін әлейді. Себебі денсаулық сақтау министрлігі індет қарқынын дұрыс болжамады. Төтенше жағдай аяқталысымен пандемияда бітті деп түсінген халық той-тойлап қонақ күтіп сайран салды дейді. Нәтижесінде науқас саны 2 емес, 3 емес, 10 есеге бірақ артты. Бұндай толқынға шөмішке қарауыл қойып отырғандар да, соларға тәуелді медицина саласы да дайын болмады. Шетелдегі фармзауыттар да алқынған әлемді қамтамасыз етіп үлгермей жатыр. Ақыры көп адам көз жұмып, көп шенеунік президент кәріне ұшырады. Ал қазір кей қоймада индавирин, тамифлю мен азитромицин, сонымен қатар ковидке қарсы арбидол препараты да бар. Дистрибьюторлардың бірі Медсервис Плюстың өкілі фирма Қазақстанның әр өңіріне аптасына бір рет тауар жіберіп тұрады. Аталған дәрілердің бұрынғыдай көп мөлшерде емес, аз-аздан ғана жібереміз дейді. Біз бәріне бөліп береміз бірдей. Қанша ол аптеканың қанша точкасы бар, ол Талдықорған сізге өзі дұрыс тап айтып береді. Ну, я к тому, что мы не можем взять, вот например, бронхексин кетопаражатором, мы все все, но он бір аптекаға бере салуға болмайды. Хотя ол аптека сұраватыр. Енді әр приходтың өзінің проблемалары болады ғой, мысалы сертификация. Біз кішкене сонымен күтеміз, өйткені сразу ол кетіп қалмайды, өйткені сертификатсыз товар аптекаларға жіберуге болмайды.
Әр дәрден 1080 қорап жіберет, ал облыста 1051 дәріхана бар екенін ескерсек, әр қайсына бір данадан бұйырады. Дәр тапшылығын бағасын реттеу мақсатында президенттің тікелей тапсырмасымен өңірлерде 8-ші шілдеден бастап мобильді топтар құрылды. Құрамында антикор орталығы, прокуратура, фармбақылау бөлімі, қоғамдық бірлестік өкілдері де бар. Олар өңірдегі дәрілердің бағасын асырып сатқан дәріханаларға айыппұл салып, ең қажетті препараттардың бар жоғын қадағалайды. Согласно меморандуму, разрешите вам узнать цены на некоторые... Так, парацетамол бар ма сіздерде? Қанша тұрады? Қазір наличие нету. Наличие нету. А поскольку продавали? По 5 штук вроде. Шұғыл топпен бізде бірнеше дәріхананы тексеріп қайттық. Мәселен, орталық дәріхананың үстінен преднизанол дәрісінің бағасын асырды деген шағым түскен. Жалпы облыс бойынша дәріні шекті бағасынан асырып сатқандардың үстінен 102 шағым келіп түскен. 20 жағдай бойынша іс қозғалған. Сондай-ақ Талдықорғандағы ең үлкен дәріхананың өзінде 60 препараттың 47-сі жоқ болып шықты. Мына жоқ дәрілердің бәрі бар складтарда, бірақ біз оны шығара алмаймыз. Неге? Өйткені аспирин мысалы 90 теңгені сатылу керек болса, ол складта 120 теңгеден. Біз сол үшін оны продажға шығара алмаймыз. Бағаның келіспеушілік бұл жерде, келіспеушілік. То же самое гепарин. Гепаринді де біз предельный бағаға кіріп тұр, оны да сата алмай отырмыз. Қазіргі нағыз кісілерге керек, кісілерге емделу керек дәрілер біз шығара алмай отырмыз. Дәріханада қан сұйылтатын қарапайым аспирин жоқ. Себебі қоймадан таппайсың, тапсаң бағасы келіспейді дейді меңгеруші. Оны алмастыратын кардиомагнил сынды қымбат препараттарды халықтың қалтасы көтермейді. Біз мына жерде халықты 100% дәрімен қамтамасыз ете аламыз. Бірақ бізде бір жаңағы кедергі болып тұрған жағдай тек қана сол жаңағы бағасының келіспеушілігі. Келіп түскен производстводан шыққан бағаның сапасына және бағасына байланысты. Олар қымбат бағамен алып келсе, бұл кісілерге складтан бұлар аламайды. Өйткені өздерінің жаңағы 20% қосқанда предельный ценадан асып кетеді. Оларға бұл керек жоқ қой, сол себепті бұл кісілер алмайды. Қателік 2019 жылы шыққан шекті баға туралы Денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығынан кетіп отыр. Онда көрсетілген 6000 препараттың 100-ден астамында шекті баға мен көтерме бағада қате келіспеушілік бар. Мәселен, қазір халыққа ең қажетті гепаринның шекті және көтерме бағасы бірдей 3479 теңге. Алғаныңды сол бағаға бере салу тасымалдаушыға да, сатушыға да тиімді емес. Ацикловир Акостың да көтерме мен шекті бағасы бірдей 189 теңге. Жоғарда Медсервис Плюстың өкілі ковидке қарсы жақсы көмектесетін Арбидол да даулы дәрінің бірі. Облысқа келген ондай дәрілерді дәріханалар сатып алмайды. Қоймада жатады. Сонда бұл олқылықты кім түзейді деген сауалмен өңірдің фармбақылау бөлімінің басшысына хабарластық. Жасағанда дистрибьюторлар бізге өздерінің бағасын береді ғой, оптовыйға. По мониторингу вроде превышение бізде жоқ. Там олар береді бізде 21 наименование жасаймыз мониторинг. Ана Минздрав бізге перечень жіберді ғой списокты. Сол бойынша жасаймыз мониторинг. Вроде дистрибьюторда превышение жоқ. Сонда кім жалған сөйлеп тұр? Егер дистрибьюторлардың құжаттары дұрыс, баға шектіден аспаса, дәріхана меңгерушісі неге ашулы? Парацетамол мен аспиринді, гепаринді неге сатылымға шығара алмай отыр? Қадағалаймыз, я, конечно, оптовый мен розничный қадағалаймыз ғой, екеуінде. Ну, может быть, бізме Индиядан, әйтеуір Россиядан алып келген уже біткен шығар бәрі. Екі борт келді ғой бізге распределениемен жасадық қой, ана инкармен, через это, ана склад и дистрибьютор инкар. Соның ішінде аспирин да болған, парацетамол, значит, уже қазір распродали все. Бізге аспирин мен парацетамол апта сайын келіп жатыр дейді құзіретті мекеме. Ал фармацевтермен сөйлессек, екі аптадан асты дәрі жоқ дейді. Бұны дәрі қоймаларын аралап шыққан қоғамдық бірлестіктің мүшелері де байқаған. Вот мы на прошлой неделе промониторили 3 склада, именно наличие лекарств из 3 складов. Только на одном складе мы нашли парацетамол. Это на все районы в количестве 3000 пачек. То есть это очень-очень мало. Как бы, но склады говорят, что у них завозы есть каждую неделю. Но по факту, вот сегодня мы проехались по аптекам. Из 60 наименований есть только 13. Склады, пустые аптеки, соответственно.
Осылайша халықты дәрмен қамтамасыз ету мәселесі қиындыққа тап болып тұр. Үкіметтің жоғарыда аталған қаулысын оңдау керек. Сонда бұл сала біраз жеңілдейді. Жанышын шырылдаған азаматтар керек дәрісін табады. Ал әзірге аққу, шортан, хәмшаям. Дәріханалар тапсырыс берейік десе қоймада дәрі жоқ дейді. Дистрибьюторлар тауар апта сайын келіп жатыр, жетет дейді. Ал фармбақылау қадағалап, реттеп отырмыз, қорықпаңдар дейді. Көргеніме сенейін бе, айтқанға сенейін бе деген осындайды айтылса керек. Тамызда пневмония мен ковид статистикасы біріктіріледі. Көзді атызда етер санды сол кезде естірміз. Ал әзірге 18 миллион халқы бар Қазақстанда вирус жұқтырғандар саны 85 мыңға жетіп қалды. 1,5 миллиард халқы бар Қытай 83 мыңда індеттің бетін қайтарып еді. Осы статистика біздегі саясат пен медицинаның шамасы мен дерттің қарқынын анық байқатса керек. Президент белгілеген екі аптада да ел көзіне көп түсе қоймаған үкімет басы Мамин жақында ғана дерт қарқыны 2%-ға кеміді деді. Мейлі, сенейікші. Ковидтің бір қасиеті бәрін алақандағыдай көрсетеді. Күрес нәтижелі болса, қара суықты күзде бауырымдап күңіренбеспіз. Халық үшін маңыздысы сол.